Кто никуда не плывет, тому не бывает попутного ветра. Сотрудничество с лицеем номер 24 дало свои положительные результаты. Пополнена методическая копилка, получены ответы на многие волнующие учителей вопросы. Хочется пожелать дальнейшей плодотворной работы. Мен, Бұлантаева Гүлжанат Рахметуллақызы, Медеубай Құрманов атындағы номері екінші орта мектептің бастауыш сынып мұғалімімін. Білім беру сапасын арттыру және тиімді жұмыс істеудің режимі жобасы аясында дарынды балаларға арналған білім беру ұйымына бекітілген Мұхтар Арын атындағы номері 24-ші экономика және бизнес арнаулы лицейімен біздің мектеп тығыз байланыста. Лицейден үлкен әдістемелік қолдау алдық, көптеген практикалық сабақтар өткізілді. Олардың барысында бәрі жақсы игеріліп, есте сақталды, бірден ескертілді. Менің педагогикалық қызметімде бәрін қолданғым келеді. Бірлікте жаңағы іс тәжірибені өткізгіміз келеді. Мен, Мұсанова Гүлназ Жауынбайқызы, Медеубай Құрманов атындағы номер екінші орта мектептің бастауыш сынып мұғалімімін. Біз 2 жыл бойы 24-мектеппен тығыз байланыста болдық.